Ассалаумағалейкум алаш жұрты, дидарыңнан айналдым күннен жарық. Айтысқа аман есен жеттіңдер ме? Іші жылап ал сырты күлген халық. Үш тілек орындаса деп қоятын, қапыда қармағына ілген балық. Ең бірінші үй сұрап алар меді, тұрмыстың ащы дәмін білген халық. Орыс пенен кәрістің пәтеріне ақы беріп өмірін сүрген халық. Ал екінші үлкен зал сұрар меді, студенттер сарайына кірген халық. Айтысқа зәулім сарай сал дермеді, өнер деп жонарқасын тілген халық. Үшінші айтысымды аман қыл деп, біздерге бұрар меді бірден бағыт. Бірде ашып ал бірде жаппасын деп, ашынып айтар меді мұңмен алып. Осындай тілеуі бар халқым барда, көмбеңе оралайын кімнен қалып. Ұлы жеңіс мерекесі құтты болсын, сөзімді ұсынайын сүрден салып. Майдандағы бауырын сағынғандай, ақындарын сағынып жүрген халық. Ей жүрген халық ай, айтысқа арқаланып ел келіпті, осындай сарайыма өң беріпті. Қасымдағы Ринатты қоя тұрып, шүкеңнен бастайын ба мен жорықты. Осы айтыс болғанша жыр көбейіп, атауы 2-3 мәрте өзгеріпті. Бірінші айтыс берем деген едің, қаһарман сағадаттай ерге мықты. Ал екінші ауысты Төле би боп, он естіген ақындар оң көріпті. Ал үшінші атауы өзгергенде, айтар сөздің аясы нәрленіпті. Төле би, Қазыбек би, Әйтеке би, билерді арқау қылар кез келіпті. Үш күйге түскен мынау тақырыптың, үш биге тоқталғаны жөн болыпты. Жөн болыпты ай. Ел жұртым қазанаттай баптап еді, тілімде жоқ көзімде от бар еді. Төле би ауданында нағаш атам торқалы 90-ға кеп жатқан еді. Сапарың сәтті болсын жиенім деп, бата берді қондырып атқа мені. Алғыс ал жүзің жарық болсыншы деп, салтыңды сары майдай сақта деді. Біз фашисті кезінде жеңген едік, бейбітшілік сөзімнің нақты әлелі. Айтыстан сенде жеңіп оралғайсың, атаңның ағым үтін ақта деді. Солай деді соғыстың ардагері, ақ батасы сүйрейді алға мені. 100-ден жүйрік шығайын, 1000-нан тұлпар, алағайын қиқулап қолда мені. Ей қолда мені абай. Қар салып ақындардың құт мекені, алдыңа ақындардың шықты екеуі. Ақындардың сақасымен жолықтым ғой, сақада жазым келсе бүк кетеді. Әрі ақын, әрі сазгер, әрі актер, белгілі Ринаттың мықты екені. Атағы атыр күтіп жүрген менен, маған бірақ болмай тұр тұққа тері. Ауыздықтап көрейін асауыңды,
жүрегімнің түкте екені, алдымнан бүгін бөгет бола алмайсың, жел айдаса аспаннан бұлт кетеді, қашанғы айың оңнан туа берсін, мінсіз деген мергенде мүлт кетеді, ей мүлт кетеді абай, жеңгің келсе жеңе қой, әурелеме. Алғашқы рет шығып тұрма дау немене. Фашисті жеңген атам бата берді. Деп айтып жол нұсқадың әлде неге. Сен мені фашистпенен шатастырма. Оқ атқалы тұрғам жоқ сау денеңе. 90-дағы атаң да қызық екен. Сонда мен фашистпін ба, ал немене? Қазақтың қарапайым бір ақынын майдангер ақсақалдар жау көре ме? Айқай ақау, ай ай. Бісміллә, шашыратып жыр ұшқынын, аузыма сөз түссінші дұрыс бүгін. Ассалаумағалейкум ағайындар, бәріңе де бар ғой бір туыстығым. Жыл салып Алматыға айтыс келді, бұзуға сайқалдықтың тыныштығын. Апта сайын айтысар ек, амал бар ма? Шындықты айту болып тұр қылмыс бүгін. Олай бұлай жолды кесіп басшыларда қылығын істеп отыр жымысқының. Алла деп алдарыңа қайта келдім, қолдасаң кең алады тыныс тұлың. Бұл айтысты біз бастамай кім бастайды? Қолдан келсе бітірейін бір іс бүгін. Айтыстың қолындағы қу кісенді шар түсіп тастасыншы қылыш тілім. Айқай ақау, ай ай. Ол қайтады міне ағайын, жарыстың түстім жолына. Шаң басып жатқан үйімде домбырамды алып қолыма. Бұған дейін боп еді талай-талай ерегес, талай-талай төбелес. Халқым қалап тұрса егер, айтысқа келмей қоям деп қырсығатым мен емес. Атамнан қалған арлы жыр аузымдағы ұрандай. Ұлыңның бірі мен едім, шыңыңа біткен шынардай. Шідерімді шыр түздім, тыпыршып жетте тұра алмай. Томағасын сыпырып көк ұшырған қырандай. Жиырылып жата алмадым таста жылынған жыландай. Тіл жаққа ерік берейін бұтақ шайнаған бұландай. Аллалап тұрып сөйлесем, ардақты жұртым тыңдайма. Мың күн тұрған шөлмекте бір-ақ күнде сынбайма. Жүрсінде сынап қарап тұр, бар алады деп бұлғайда.
дүрсілде дүрсіл жүрек дүрсілде дәл осындай күн қайда ұрыста тұрыс болмаған мыжылмау керек мұндайда уай жеттің бе Алматыға нұрланаман шырайлы шуағым ол шымқаладан тәп-тәуір ақындардың біреу едің сыртыңнан адам болса бір қараған Алматының көрермені осы міне ақынын нұр қораған күл ораған сен осы айтыстарға келген кезде бір түрлі көрінесің жылдамаған өткен жолы Әселхан деп сөз бастап ең табаны бір сөз жандай сырғанаған шешесінің атын атап әруақтанған бұрынғылық көрмеген бір баладан қазақтың айтысында сен ғанасың әйелдің атын ұран қылған адам ұран болар бір еркек таппадың ба Түркістанда жерленген мың бабадан айқай ақау ай абылайлап аттансам қабырғам жұрт деп сөгілген қабанбайлап аттансам қарсыласым шегінген төле билеп сөйлесем арқамда кеңге керілген қазбек билеп сөйлесем қаз даусым саңқылдап көмейден өлең төгілген әйтеке билеп сөйлесем дауласқанды тоқтатып шешімім шыққан көңілден боран байлап сөйлесем өкінбей өткен өмірден Құдай сөзі Құраным бабамның аты ұраным қазақтың ұлы едім мен саған да кезек берейін тыңдаудан сені ерімбен ақ тілек тілеп қалайын ақ бата ал деп еліңнен танылып тұрмын ай елге мен жүйрік аттай ендеше шабытым менің желдеген айналайын ринат айтқан сайын сенің де сауырың біраз терлеген ананың айтын айттың деп Әселханды шырғылып қай бір кезде қайттың деп сұрайсың жауап сен менен Тамирис болып бір кезде жақсы анаға ергенем Әлия мен Мәншүктей немістерді де жеңгенем осындай аналарымның ай ұрандап айтын айтқанда еш қателік көрмегем айып көрме бауырым сен дананың ақ сүтіндей бесікте жатып ай емгенең ағайын алыс кетсек сағынамыз әрқашан ақ батаңа табынамыз сен мені жау көрдің бе деп қояды қалайша ринатқа жағынамыз сөзімнің байыбына барып алсай жалған жала боп жатса арыламыз мен сені бауырымдай көріп тұрмын жиылған соң айтыстың маңына біз елден кетіп жатырған азамат көп білеміз бес
саусақтай оны да біз. Әбіләзіп Мұхтарды білесіздер, елге қашан келет деп сағынамыз. Ағайынды Ырысқали ол да қашты. Жүздесіп қашаны омен жолығамыз. Өз-өзінен жау болған ұлдар көп қой, мына сені жау қылып не қыламыз ай. Айналайын алматым, айналайын алматым, ақ отауға да отансың, алатауға да отансың. Сұлулығыңнан сән кетіп, тазалығыңнан мән кетіп, шаң басып тұрған шақарсың. Бір Алла сенің құлыңмын, адамзат сенің ұлыңмын. Шамасы жетсе тілімнің құнарлы сөзді қопарсын. Қара шаш ана айтқандай, өтірік пен шындықтың арасы дейді бірелі. Шындықта ұлың бет алсыны, естігенің өтірік, көргенің бірақ ақиқат. Ананың сөзі аталсын. Көргенімді айтайын, өргенімді айтайын, тергенімді айтайын. Қиқулап ол халқын жатарсың. Шұрық тесік жол көрдім, ашынған соған ел көрдім. Қолдамай елдің талабын, суытып алған қабағын. Басшылар неге қаталсың? Ей, берілген жолға пұл қайда, жөндейтін соны ұл қайда. Жауапқа кімдер жете алсын? Тесіліп қалған тас жолдар, ашығып қалған аш жолдар. Қай жаққа бізді апарсын? Көйлегіндей кедейдің қырық жерден тесілген, жамағандар жолымды, халықтан мынау баталсын. Жолдың ақшасын жұтқандар, асқазанына құртқандар, ішіне жақпай ішкені қан құсып тұрып қақалсын. Айналайын Ринат, кейбіреулер жер өртеп, атақ қып соны жинайды. Сенің сырың белгілі, көңілге түйсем кей жайды. Көріп жүрміз сен жайлы, интернеттегі шимайды. Қаның қызып қарадай, миы шайқалған баладай. Біреуге білек түргенің, асынып мылтық жүргенің. Үлгі тұтатын өзіңді жастардың бәрін қинайды. Айтар болсам шындығын, тәрбиесіз тірлігің, өскелең ұрпақтарымның санасын бірден улайды. Ақшасын елдің жымқырып, біреуің жүрсең жылтырап, аманында ай күннің біреуің жүрсең мылтығап. Көгерген елім қурайды, сабалтындай өнердің киесі барын ұмытпа, бір кетсе қайтып тұрмайды. Ей, басамын деп айлаға, ақталамын деп ойлама. Осылай нұрлан жырлайды, ішіңдегі жараны сырттағы жаңбыр жумайды. Құлақ тұр менің сөзіме, Ринат болсаң өзіңе. Атағың елге сыйған мен, шатағың елге сыймайды. Сен емес мен әуреге салатұғын, сен емес төбемізді жаратұғын. Мен ешқандай сылтауратып отырмаймын, ақиқатты айтқанда дара тілім. Ол рас мылтықталам, пышақталам, жау келсегер жағамнан алатұғын. Бас құлттардың барлығы біліп жүрсін, қазақтың мылтық ұстай алатынын айқаяға. Тура қара қадалып отқан көзге, сөз шығын қып қайтемін мақтау лезге.
Жол тесігі жайында айтып өттің, бауырым таппадың ба ақбарды өзге. Жол тесігін түгендеп не қыласың, жердің өзі сатылып жатқан кезде айқай ақау. Ай, ай, қазақтың несібесі қақтан келген, жөн шығар ақиқаттан ақпар берген. Кешегі ұлан қайыр жерің қайда, ұлысым деп ұлтымыз мақтан көрген. Кесіп тұрып Қытайға бере салдық, саяси қулықпенен қақпан керген. Ол аз болса орысқа да бөліп бердік, қаншама шұрайлы жер мақпал белден. Мен жүргем жоқ біреудің мінін аңдып, бірақ жерді сақтап қалу ұлынарлық. Ол рас, біз тағдырдың айдауымен 70 жыл компартия тілін алдық. Ойпырмай құдай жоқ деп көкідік те, маймылдан жаралдық деп білім алдық. Солай білім алғанның кесірінен қаптап жүр шала қазақ тірі мәңгүрт. Ал енді тәуелсіздік алдық демек, жағдай болып жатқан жоқ жылынарлық. Кеңестер одағынан құтылып кедендік одақ енді кіріп алдық. Ашып айтса қазақтың шекарасын біз проходной двор қылып алдық. Апырай, қазақ қалай жасады екен деп толғанам осындай қылық албырт. Аяғымыз әрең шыққан қақпанға кеп, айналып басымызды тығып алдық айқай ақау. Ай, ай, Нұрланжан, мұны неге аңғармаймыз? Бостандыққа оңай жолмен барғандаймыз. Орысқа құл болуды тоқтатпасақ, ешқашан жаңғырмаймыз, жанданбаймыз. Жириновский оттаса жабайы деп, бұғанда біреуміз шамданбаймыз. 70% қазақ боп тұрсақтағы, қазақ тілде сөйлеуге қамданбаймыз. Алматыда 80 орыс, 60 қазақ мектебі бар, бұғанда арланбаймыз. Петропавл, Павлодар қаласының қазақшаты барма деп армандаймыз. Біз осы бостандықты орыстардан уақытша ойнай тұруға алғандаймыз. Бүйте берсек бір күні Нұр Отанда путь отан болып кетсе таң қалмаймыз айқай ақау. Ай, ай, сен десе мына халық жасқамалым, ешқашанда демеші жасқанамын. Ал енді саған кезек ұсынайын, ісін істеп жүрме елге пәс баланың. Мен саған бірер сауал тастайыншы, жөн шығар өтірікті қоспағаным. Менің елім деген әні нар шәмшінің, қазақтың алға тартты рас қадамын. Бүгінде киімініме айналды да, әуелеп шырқалып жүр асқақ әнім. Сол әннің білуші едім қайырмасы, менің елім, менің жерім деп басталарын. Бүгінде менің елім дегенге түйіледі рас қабағым. Әй Нұрлан, білесің бе біздің көке, жерім деген сөзді неге ап тастағанын айқай ақау. Ай, ай, кейбір ұл заржақ болар, жаман болар, арындап сөз айтты ғой ағам да дәл. Мылтығын жаңа ғана айтып едім, айтқаны жауап берген қадам болар. Өзгелер көрсін дедім деп айтты ғой, дұрыс
жатарда үлкен бір шеру өтті. Бүкіл әлем жандары алаң болар. Бұдан кейін қолыңа мылтық алма, осылай айтар едім саған да дәл. Мылтық алып жүруді үйрететін шырағым сенен басқа адамдар бар, айқаяғы. Айтқаным үлкендерге жетер меді, билеттің құны қымбат екен деді. Ашынып бұл нұрланың айтып жатса ақындық парызының өтелгені. Билет сату жүкеңнің жұмыс емес, алып сатар жандардың көтергені. Бұл нәрсенің апарар басы қайда, ағайын тұйық емес ашық ойла. Алматыда қаптаған жұмыссыздар, бәрімізде қанықпыз осы жайға. Билет алып қайтадан жұртқа сатар, жоқ нәрседен бар қылып қосып айла. Үкімет жұмыс тауып бермеген соң, отбасын асырап жүр осылайда айқаяқы. Айтыстың мәртебесі жоғары ғой, нұрланың бір тамаша салады ой. Тілімменен рухымды көтеретін, бұл өнер қазағыма бағалы ғой. Өкімет қолдың ұшын бермеген соң, жүкеңдей жолбарыста жаралы ғой. Жағадан бас жеңнен қол шығармаса, жан ашып жүргендігі шамалы ғой. Көп қазақтың қалтасы көтерместен айтысқа кіре алмай қалады ғой. Бабадан мирас болған бұл өнерге тегін кіріп отырса болады ғой, айқаяқы. Ақындар уақыт. Сырласып тұрмын білем халықпен де, сырласып тұрмын білем шабытпен де. Бөлінгенді бір алып кетеді деп шалдар айтып кетіпті жарық кеуде. Дәл осы сарайыңа келе жатып таңғалдым бір жағдайды көріп мен де. Албан Дулат және де Найман деген жазулар бақшиып тұр көліктерде. Ойпырмай қара басқан мына сұмдық, басыңды апармайды анық төрге. Адамның бөлінгені былай қалып шыққан ба машинамен дәріптеуге. Шекемізге жазбасақ жарар еді, бөтенізге салынып желіккенде. Жік-жік болып шарылу жарасама, біздердей намысы бір бөріктелге. Дәл осындай жағдайды көре тұрып болмайды бірлігіміз беріктеуге. Мынадай бассыздықты елейміз бе, тектен текке берілмеген көмей бізге. Үшпейіміз разы болсын десек, шырағым бөлінбеші демейміз бе. Жоқ әлде әркім өзі біледі деп жалған намыстыларды чебейміз бе. Машинаңның маркасы не деуші едік, машинаңның ұруын елдейміз бе, айқаяқы. Ринатпен басталды қайым бүгін, оңынан туып жатыр айым бүгін. Жер дегенді неге алып тастады деп, қасымдағы қайсар жігіт қайыр дүнін. Неге оны алып бір тастағанын шамалап сезіп отыр ойым бүгін. Ринат өзің айтып бермейсің бе, бар шығар оған деген дайындығың, айқаяқы.
да жоқ дайындығым. Ағайын түсіндік қой ойын мұның. Ішім сезді айта алмаймын деп отырсаң, осыма сенің нұрлан шайырлығың. Бағанадан қарап тұрмын, қатырасың, бір сөз айтсаң күлкіге батырасың. Мылтық ататын адам жетеді деп сен сонда қай жақтарға шақырасың. Құдай біледі ел басына күндіз егер ататын адам бар деп отырасың. Айқай ақау, ай ай. Ақынның азаймасын от өлеңі, ашылып айта білсең топ көреді. Менің жерім деген сөз әнұранда қазақ үшін жанып тұрған от боп еді. Сол сөзді бүгін алып тастағаны, ей қазақ сенде жерің жоқ дегені. Рахмет. Қазылар алқасы айтысты астаған Нұрлан Есенқұлов, Ринат Зайытов қазылар алқасының бірдей қолдауыменен айтыстың келесі айналымына өтті. Сапары сәтті болсын.